Армысыздар, бұл Ойлан онлайн арнасы және білуге лайық айдары. Бүгін біз адам тәрізді роботтар туралы сөз қозғайтын боламыз, бірақ бұл осы айдардың алғашқы саны болғандықтан сізге шамалы бұл не туралы айдар екенін айтып кетейін. Қызықты жағдай болды. Мен белгілі бір себептермен бір зауытқа кішігірім демонстрация жасауға баратын болдым. Техникалық тілмен айтқанда өте қарапайым нәрсе. Екі микропроцессорды бір-бірімен сымсыз байланыстырып, сенсордан алынған ақпаратты екінші микроконтроллерде белгілі бір нәтижесін көрсететін болдық. Сол нәрсені барынша жылдам ашып көрсеткен кезде цехтың бастығы өте бір таңырқаған күйде, біздің Қазақстанда да осындай нәрсені білетін, түсінетін адамдар бар ма деп кішігірім бір таңдану күйінде болды. Бір жағынан бұны өзіме мақтау ретінде қабылдағанмен, екінші жағынан өте қатты ашулы болдым. Себебі бізде бір қатып қалған түсінік бар. Ең бір дамыған нәрсе, керемет зерттеулер, үлкен нәтижелер ол бізден алыс, Қазақстанда емес, шалғайда деген бір ұғым бар. Бұл айдар сол нәрсені жоққа шығаруға, яғни бізде де жеткілікті деңгейде зерттеулер бар, жеткілікті деңгейде әрекет бар, тіпті керек десеңіздер нәтиже де бар деп көрсеткім келеді. Олай болатын болса, бастайық. Атап өткендей, бүгін біз адам тәрізді роботтар туралы сөз қозғайтын боламыз. Адамның қиялы шексіз деп жатады. Сол шексіз қиялының әсері ме, әлде түрлі қиял ғажайып оқиғаларды жазатын жазушылардың әсері ме, әлде бүгінде әсері өте үлкен голливудтық кинолардың әсері ме? Қалай болғанда да адам тәрізді роботтарға қызығушылық бұрыннан бар, және де ол қызығушылық өте үлкен. Белгілі бір кезеңнен бастап адамдар ол туралы тек қана қиялдап қоймай, кино мен кітап жазудан бөлек сол нәрсені шынымен өмірде енгізуге тырысып жатыр. Олай болатын болса, осы адам тәрізді роботтардың кішігірім даму тарихына көз жүгіртіп өтейік. Алғашқы адам тәрізді роботты осыдан көптеген жылдар бұрын 1495 жылы Леонардо да Винчи жасап шыққан болатын. Ол сауыт киген механикалық нояндар адам сияқты отыруды, қолдарын қозғалтуды және де бастарын бұруды білетін. Одан кейін механикалық қозғалыс жасай алатын роботтарды 1774 жылы швейцариялық сағат құрастырушы Пьер Жаке Дро жасап шыққан болатын. Келесі механикалық роботты 1800 жылдары Жапонияда жасап шыққан болатын. Бұл аталған роботтардың барлығын толыққанды робот деп атауға қиын, дегенмен олар адамға ұқсас және де белгілі бір әрекеттерді жасай алатын. 20 ғасырдың бірінші жартысында Англияда және Америкада сөйлейтін, қозғалатын адам тәрізді роботтар көрсетілген болатын. Алайда олардың атқаратын қызметтері шектеулі болды. Мысалы, Англияда көрсетілген роботты басқару үшін 2 оператор қажет болды, ал оның дауысы радио арқылы беріліп отырған болатын. Біздің түсінігіміздегі адам тәрізді робот 1970 жылы Жапонияда жасалып шыққан болатын. Оның аты Wabot болды және оның 2 нұсқасы болды. Екінші нұсқасы тіпті пианинода да ойнай алатын болды. Аталған Wabot роботтарының негізінде атақты Asimo роботы жарық көрді. Бұл роботты Honda компаниясы жасап кеткен болатын. Asimo роботы жеке маған өте үлкен әсер етті деп айта аламын, себебі оның қимыл қозғалыстарын, сүйкімді сыртқы бейнесін теледидардан көрген кезде, оның мүмкіндіктерін көрген кезде менің робототехникаға және роботтарға деген қызығушылығым сол сәттен басталды деп айта аламын. Әрине, содан бері көптеген роботтар жасалды. Бірі судың астында жүзетін болса, бірі жердің бетінде жүреді, бірі сәби тәрізді кішкентай болатын болса, бірі ересек адамдар сияқты қозғала алатын болды. Осылайша адам тәрізді роботтар бара-бара күрделене берді, олардың атқара алатын қызметтері уақыт санап көбейе берді. Алайда ғалымдар мен инженерлер адам тәрізді роботтардың дамуының жаңа бір бағытына көз салды. Ендігі кезекте олар роботтардың адамға мейлінше қатты ұқсауына ден қойды. Осылайша жарыққа бір қарағанда адамнан ажырату өте қиын бірнеше роботтар пайда болды. Олардың ең атақтысы София роботы болу керек. Ол әлемді кезіп түрлі шоу бағдарламаларда жұлдыз болып, теледидардан жиі көрінетін. Дегенмен адам тәрізді роботты құрастыру кезіндегі ең бір қиын тапсырма ол оның адам тәрізді жүре алуы, құламауы, жүгіруі, секіруі. Ал бұл салада ең үлкен жетістікке жеткен Boston Dynamics компаниясының Atlas роботы. Көргендеріңіздей, адам тәрізді роботтардың дамуы біртіндеп дами берді. Қарапайым механикалық роботтардан бастап күрделі тапсырмаларды орындайтын электрондық құрылысы бар роботтарға дейін дамып жетті. Енді қазіргі таңда осы роботтардың шарықтау шыңы ең
биік нүктесі қазіргі таңға ол Boston Dynamics компаниясының Atlas роботы болу керек. Иә, ол өте мықты, керемет робот. Ал біздің зерттеушілер осы роботқа не деп жауап береді екен, соны көрейік. Гуманоидты робототехника зертханасы. Біздің бүгінгі саяхатымыз осы жерден басталады. Дәл осы зертханада мен 2 жылдан артық уақыт жұмыс істедім. Олай болатын болса, ішіне кіріп көрейік. Мына белгі мұқият болыңыздар деп жатыр. Назарларыңыз бізде болсын. Кеттік. Ал зертханаға қош келдіңіздер. Арғы түкпірде біздің ғылыми зерттеушілеріміз жұмыс істеп жатыр. Оларға бөлек жететін болармыз, ал әзірге біз мына қызықты бөлмеге кіріп көрейік. Ол жерде көріп отқандарыңыздай 3D принтерлер, түрлі құрал жабдықтар және де түрлі құрал сайман барлығы осы жерде жинақталған. Демек, осы жерде нағыз механикалық еңбек, осы жерде негізгі элементтер құрастырылып жасалады. Оң жақтағы мына алып шкафтарда түрлі құрал жабдықтар, саймандар жиналған. Ал мына тұрған белгіде осы лабораторияның жетекшісі доктор профессор Микеле Фольгерайтер белгіне иеленген. Біз бұл кісінің тек қана суретіне қарап қоймай, өзімен тікелей барып сұхбаттасып келейік. Come in. Hello, Michele. Hello, Seth. How are you? Fine, thanks. How about you? Fine. Thank you. May I sit and Yes, ask please. some questions? Yes, please. So, I'm going to make a short film about the humanoid robots. So, I know that you work a lot of time exactly with the humanoid robots. So, can you a little bit introduce yourself and say about why you choose the humanoid robots, so on? Yes, so my name is Michele Folgereiter. I am associate professor here in the Department of Robotics in the School of Engineering and Digital Science in Nazarbayev University. I started to be involved in the humanoid robotics fields many years ago, actually with my master thesis in 2000, when I developed basically an anthropomorphic artificial hand. So at that time, I didn't have too much knowledge about humanoid robots, but I had also always the dream to build a humanoid hand for a humanoid robot, like in the Terminator movie. Then I continue in the field of humanoid robotics with my PhD study, where I develop the entire humanoid robot arm. Then in 2007, I moved from Italy to Germany, where I worked for 6 years for the FKI, the German Center for Artificial Intelligence and Robotics. And then in 2013, I moved here in Kazakhstan. And I start also to work in the field of, again, in the field of humanoid robotics, and we develop bipedal robot. And actually now we are at the version 4 of this robot, and we are trying to improve step by step the functionality of this robot. Профессордың өз аузынан естігендей, жалпы осы адам тәрізді гуманоидты робот саласында жүргеніне біраз уақыт болған. Осы Астана қаласының өзінде, осы лабораторияда бірнеше деңгейі құрастырылған. Мынау сіздердің алдарыңыздағы ең алғашқылардың бірі, қарапайым екі аяқты роботтың нұсқасы. Сонымен қатар осы зертханада қосымша жұмыстар да атқарылады. Мына жерде көріп отқандарыңыз роботтың басын жасауға алғашқы қадамдар, арнайы қашықтықты бақылай алатын камералар негізінде компьютерлік көру мүмкіндігін жасаған. Сонымен қатар динамиктер арқылы белгілі бір дауыстар шығарылады. Және де негізгі моторлар арқылы бастың қозғалысын келтіреді. Ал роботтың мына нұсқасы маған өте жақсы таныс. Дәл осы зертханада жұмыс істеген кезде осы роботпен бірге жұмыс істедік. Сонымен қатар көптеген ғылыми зерттеулер жұмыстарды жасалды. Мына жерде студенттердің осы роботқа арнап арнайы қашықтықтан басқару құрылғысын жасағанын көре аласыз. Ал сол құрылғының осы роботпен байланыс орнатуын мен ұйымдастырған болатын.
Бұл робот адамның төменгі бөлігін имитация жасайды, яғни адамның аяқтарына ұқсайды. Адамның қимыл қозғалысын нақты келтіру үшін оның бойында 12 мотор орналасқан. Осы моторлар туралы қызықты факт, бұл жерде арнайы ғылыми зерттеу мақсатында қолданылады динамиксель моторлары қолданылады. Енді осындай роботты жасап шығу қаншалықты қымбат немесе арзан деген сұраққа жауап беру үшін осындай бір мотордың құны қанша екенін қарап көрейік, және де жалпы осындай роботтарды жасауға кететін шығын жөнінде профессордың пікірін тыңдап көрейік. Yeah, in general, they are not cheap. The components you need to build a humanoid robot are pretty expensive, starting from the actuation system, the sensory system, the computational units, and then you need to basically design the structure of the robot and realize it with 3D printers or CNC machines. And in general, it's very expensive to conduct such a kind of project. You need to invest millions of dollars to develop the entire humanoid robot. Бүгінде бұл роботтың тек орта буындағы аралық бір нұсқасы болып, осындай отырған күйі жаңа нұсқаға қарап отыр. Осы кезге дейін мен сіздерге тек қана екі аяқты роботтың қалай дамып келетқанын, осыған дейінгі қандай нұсқалар болғанын айтып өттім. Ал бұл лабораторияда мен кеткелі бір жылдан артық уақыт өтті. Сол аралықта қандай жаңалықтар, қандай жаңа жұмыстар жасалғанын осы жерде жұмыс істейтін адамдардың өз аузынан естіп көрейік. Мен қасымда тұрған кісінің аты Шарфадин. Екеуміз 2018 жылы дәл осы лабораторияға қатар жұмыс істеуге келген болатынбыз. Ассалаумағалейкум. Мен қазір Назарбаев университетінде докторантураны робот саласында оқып жатырмын. Яғни менің диссертацияның тақырыбы экзоскелет және телеоператорлық робот туралы болатын. Негізгі жұмысымыз сол негізгі роботтың қолының прототипін жасап жатырмыз. Ал сондай-ақ ең алғашқы рет қолды бастамастан бұрын мен бұл жерде иық буынынан бастадым. Бұл иық буыны, яғни 3 мотор арқылы басқарылады. Бұл моторлар қуаттылығы әжептәуір жоғары, соншалықты кез келген позицияға өзі тарта алады. Ешқандай үйкеліссіз. Бұл жерде 3 түрлі күш сенсоры бар, және гироскоп, акселерометр датчигі бар. Күш сенсоры, яғни бұл жерде моторлар осы жіпті тартады да, осы платформаны қалай тартқан кезде күшін өлшейді. Ал гироскоп, акселерометр бұл жерде платформаның позициясын өлшеп береді. Негізгі жасау принципі бұл жерде компьютер арқылы, программалау арқылы басқарылады да, микроконтроллерге команда жеткізіледі. Ал команда микроконтроллерден моторларға келеді де, бұл моторлар осы программалау арқылы командалардың бәрін жасап отырады. Осы лабораториядағы ең бір қызық зерттеу объектілерінің бірі деп айтсақ болады. Түсінгендеріңіздей, осы күнге дейін, осы видеоның басында сізге көрсеткен екі аяқты роботтың даму эволюциясындағы мына нұсқасы қазір ең жетілген, ең соңғы нұсқасы деп айта аламыз. Мұқият қарап алыңыздар. Енді мен осыған дейінгі нұсқамен жұмыс істегендіктен бірден көзіме түсіп тұрған бірнеше ерекшелікті айтып кете аламын. Ол оның алюминийден жасалған қаңқасы. Алдыңғы нұсқасында пластмасс болғандықтан оның бір кемшіліктері болды. Пластмасс уақыт өте келе тозып, сына бастады. Бұл жерде ондай мәселе болмайтыны анық. Екіншісі ол мына моторлар. Осы моторларға көшудің ең бір негізгі себептері алдыңғы моторлардың күшінің әлсіз болуы, қарапайым тілмен айтқанда. Яғни ол өзінің денесін еркін алып жүруге мұршасы келмеді ол моторлардың. Сондықтан осындай ерекшеліктері бар. Видеодан көріп тұрғандарыңыздай роботтың қимылы ширақ, әр қимылды ол нақты және жылдам орындай алады. Алайда көп адамды мазалайтын сұрақ, осы роботтарды құрудағы мақсат не? Соңында қандай нәтиже күтеміз дейді. Осы сұраққа профессор жауап беріп көрсін. From one side, the idea is to use the humanoid robot in order to conduct
to better understand how the human body actually works. So you have basically a setup that you can use to conduct different experiments, which you cannot do, for example, on the human body, on a person. Okay, so from the other side, our main goal is to develop a robotic system that in the future will be able to operate in a human environment, in household environment, in collaboration with other human beings. So our final goal is really to develop a very flexible robotic system that can perform a wide variety of tasks, operating in the homes of the people, or for example in public environments, and perform basically all the tasks that now humans do not want to perform anymore. For example, cleaning the home, or washing the dishes, or maybe in the future taking care also of elderly people, and so on, entertain children. Nice. I guess we're all waiting for it. Yeah.